тысяча девятьсот сорок первом году вторая мировая война басталды сосын бізді армияға алды қырық екінші жылы повескаменен облвоенкомат горьевтегі содан армияға кеттік біздер қыздарды пехота алған жоқ қыздарды авиация мен авиациямен дальнебойный артиллерияға алды ана пехотада қолменен төбелесу керек аналармен кездессең сондықтан біздің әліміз келмейтінін біліп аналарға мужчины жіберді де біздерді дальновойный артиллерия сосын авиация қалды. дуглс дейтін американц самолет болды бом, бомбардировщик қырық бесінші жылы әуелі батыстағы соғыс бітке бізді япониямен соғыстырды апарып бір ай соғыстық олар берілді сосын сосын қырық алтыншы жылы ауылға келдік ауылға келгесін мені бір сарбопин қойшы дейін ағайым болды начальник плаодел епті көріпті, оның қарымсақ дейдің досы бар екен сол қарымсақ Синел сентр... дейдің центральный научно исследвательскай лаборатория толып отқан москви ленинградтың лаборатория. Алғы қарымсақ ағай соның директор екен Сақа асапар Сапар сапар сақып иә сосын ол біздің сарбопин дейтін ағайымыз начальник план обвенения қазақстан екі дос екен сосын сол қарымсақов сол ағайдың үйінде келді мен сол ағайдың үйіндемін сіңлім екеуміз үйіміз жоқ жетімбіз сосын анау әкемнің інісі сарбопин сосын айтты мынау қарындасы соғыстан келіп отыр деді сапар ағайға сапарды білмеймін ғана директор екен ол смейдің директор екен сосын айтты, мынау қарындасым соғыстан келіп отыр сен соны лаборант қылып жұмыс алшы да алам аламын деді ағай сапар ағай ертеңіне бардым сеней жақын екен сосын толған москва мен ленинградтың оқымыстылары толып отқан бәрі шомадандарын салып енді ауылына кетейін деп отыр деді сапар ағай маған осыдан үйреніп қалу керек бұлар қолға түспейтін адамдар кітап жазып жүрген буровой раствор дейтін бар онсыз жер қазылмайды прихват болады соны бұлар оңдайды химический регент қосып параметрлерін деп. сендер үйреніп қалсын деп мен сізді алып отырмын жұмысқа деді қай бастап жұмыс жасадыңыз а қай жерден бастап жұмыс жасадыңыз қандай точка, точка? а иәо бір боранқұл дейтін жерде үшінші я yeah, екінші параметрский қазып жатыр. соған келді москвичтер сосын Москва ілестіріп сапар ағай мені жіберді осылар не жасайды бәрін бұлар қолға түспейтін адамдар кітап жазып жүрген үйреніп алу керек олар ауылына кетейін деп шомадан жинап отыр соғыс бітті деді ол атырау облысында ма атырау облысында горьевте иә сосын сол жерде аналармен ілесіп мен Боранқыл дейтін жерге келдім 80 шақырым құлсарыдан сол жерде параметрический скважина қазып жатыр екен 3500 мың дейін солар целлюлез дейтін қимы реагентті испытаниедан өткізіп жатыр екен қысқартып айтқанда кмц дейді оны содан өздері ойлап тапқан екен оны ойлап тапқан американецтер бірақта Америка составын айтпайды бұлар іздеп іздеп азар деп соған близкий тауыпты сосын отыз келі әлгі кмс дейтін реагент соны жатыр опорный екі дейтін скважинге сосын түнімен ұйықтамайды би мен жылан жорғалаған аналар процинарын қағып сыртқа маған қарайды мен ұйықтай беремін сосын айтты сіз ұйықтай бересіз қорықпайсыз ба ана тарантул змея тарантул смертельный укус деп қояды өздері біледі екен сосын айттым они по разрешению бога кусают если бог не разрешит они дальше проползет дедім алар тұрақтырақ күлді нанбайды ленинград пен москваның оқымыстылары сосын бастық айтты әй мына кісіні үйретуіміз керек деді бұл кісі жыланнан да қорықпайды биден де қорықпайды осы біздің новый шыққан қимы агентімізді осы кісі өткізу керек испытаниядан өткенде ана промышленностьта буровойда сонда только москва разрешит не массовый шығаруға әуелі производстводан өткізу керек деді осы кісі қорықпайды екен онда осы кіін давай үйретейік және өзі захватывает үйренгіш екен деп сосын олар мені үйрете бастады кезекпен келіп сразу үйрене алмайсың ғой бәрін үйрету керек расчетын санау керек процентін қанта қосу керек ана екі жүз кубометр селерка раствор соның бәрін санау керек бәрін олар үйретті маған мен олар шақырып алатын болды местный специалисті деп ана массовый выпускаға шығармайды промышленность спитаниедан өтпей қименті иванов дейтін үлкен басы шақырып алып бір хатты шығарып алып оқыды мынау не бұл совет министровтің хаты деді бізге жазған советтер союзының министр совет министровтің председателінің маңғыстауға ға сұратқан маман адамды специалисті сол бойда жіберіңіз үшін деп жазған указаниесы екен буровой росство ана жетібайдан бастап сосын өзен ашылып сосын буровой раствордың ол еште бір фундаментальный наукаға бағынбайды екен буровой раствор буровой раствор ана раствордың суын азайтып фильтрация дейді оны mm -hmm. скважинды зырлатады екен ол болмаса прихват болады бүтіл ана 100тонны буровойдың темір трубаларды ұстап алады долыты бар ішінде бәрі өбеқалиев дейтін Лаурат ленинский премии болды ол кісі өте строгий кісі требовать етеді содан мен растворды зырлатып жүрмін план толатын болды сосын бір заманда өзбек қалиев маған ата алып берді заслуженный геолог разведчик казахской ссср деген сосын отличник разведки недр деген сосын орден медаль толтырып бәрін берді ол сосын ол не алматыға ауысып кетті министр геология қазақстан болып вот марат байзақов раствордың маманы бұда бірге жұмыстас болдық мынандай бір организация болды орден трудового красного знамени треста маңғышлақнефтразведки имени пятидесятилетия октябрьской революции сол тресте раствордың маманы марат болды мен болдым оларды да зырлаттық без буровой раствор жер қазуға болмайды буровой раствор еште бір фундаментальный наукаға бағынбайды ол үш фундаментальный науканы қамтиды геологию физику химию осы балдар айналайын егемендікке жететін ештеңе жоқ осыны нығайта беру керек осыны нығайтып қазақстанның экономикасын күшті жолға қойып өзіміздің байлықтарымызды өзіміз пайдалануымыз керек